Kazakistan'da жол көлік апатынан зардап шеккен жүргізушілерге төленетін сақтандыру сомасы өсуі мүмкін. Себебі елімізде берілетін 2 миллион теңгенің көлеміндегі қаржы шығынды толық өтеуге жетпейді. Бүгін премьер-министрдің атына сауал жолдаған мәжіліс депутаты Елнұр Бейсенбаев сақтандыру саласындағы кемшіліктерді жіпке тізді. Жол апатынан қаза тапқан адамның жақындарына бір тиынды төлемейтін компаниялар ит мысықты көлік қақса ақша аударады. Сондықтан депутат халықтың қаржылық қауіпсіздігін емес, қалтаның қамын ойлаған алпауыттардың жұмысын жіті тексеру керек деп отыр. Және міндетті көлікті сақтандыру сомасының шығынды өтеуге жетпейтінін, ал жол апаты болған кездегі тәуелсіз сарапшылардың бағалау өкінішке қарай тек қағаз жүзінде ғана қалып қоятынын айтады. Страхование должно Сақтандыру адамды қорғау керек, ал бізде керісінше проблема тудырады. Заңда көрсетілген механизмдер күнделікті өмірде жұмыс істемейді. Соның салдарынан сақтандыру компаниялары өз бетінше шығынды есептеп, төлем сомасын төмендетіп көрсетеді. Бүлінген көлігін жасау үшін қалған қаржыны қарапайым халық өз қалтасынан шығаруға мәжбүр.